14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, эфирде Имен жарқын бағдарламасы. Бағдарламамыздың бүгінгі мәртебелі қонағы Қазақстан Республикасының халық әртісі, белгілі режиссер, өнертаным ғылымының докторы, профессор Есмұхан Обаев ағамыз. Арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Сіз 21 жасыңызда талантты жазушы Тахауи Ахтановтың «Боран» деген пьесасын қойыпсыз. Не? Осындай бір салмақты дүниені сахналауды сол кезде жап-жас жігітке қалай сеніп тапсырған? Ол кезде мынау режиссурадағы мамандықтың жаңа дайындалғаны, бірінші біз қазақ топырағында қазақ режиссерларын дайындайтын бірінші выпуск дейміз, орысша бірінші мамандар болдық. 25 бала түсіп, соның бір 5-7 бітірдік. Сол кезде бізді талап-талап алып кетті. Сонда біздің дипломдық жұмысымызды көрген Әзірбайжан Әдейлі Мәмбетов бастаған Әуезов театрының ұлы актерлары, режиссерлары келіп, сол біздің дипломдық жұмысымызды көріпті. Мадиевский Абрам Львович дейтін ағамыздан сабақ алдық. 5 жыл Тоқпанов бар ішінде актер шеберлігінен берген. Сол кезде бізді театрдан көрем, театрдан байқап көрейік, театрда осыларға жол берейік, театрда сынап көрейік деген позиция болды. Мәдениет министрі ол кезде кадр мәселесіне қатты қарайтын болатын. Сонымен біздің қарғадайымызға қарап, жасымызға қарамады, алды да кетті, Әуезов театрына апарды. Ахтанов деген ұлы жазушыны бір рет көрдім. Шашы былай, сұлу, әдемі, қырықтардың жаңа белесінен өткен, осыма қоятын деді. Сен бөлмейін ба, ия деген сен. Оқыдың ба, оқыдым аға. Не қоясың? Мен айттым, мынау Айтматовтың «Ана жері насып болмаса», мына пьеса содан да биік драматургиялық жайтта болар. Өй, сен өзің таниды екенсің, онда қояйық, міне осы әңгіме. Ол кезде ел дұрыс па, халық дұрыс па, үміт көп па, жоқ бір қайырымдылық мол ма, сол кездерде, сол кісілер жап-жас адам сияқты болып көрінетін қарапайым. Соғысты бітірген званиесі бар жазушы тастай үлкен. Сол боранды қолыма берді, содан менің бағым ба, сорым ба, осы сол боранды ұстаған қалпында бүгін 50 жылдан асты режиссер деген мамандықты алып. Енді осы салаға деген қызығушылығыңыздың оянуына не себеп болды, кім түрткі болды аға? Енді біреулер айтып отырды, бағана бір телевизордан қарасам. Жас кезімнен ойпырмай осыны армандаған түгім де жоқ. Адасып жүріп осы профессияға келген болуымыз керек. Қазақтың ұлы режиссер Тоқпанов дейтін кісі болған. Асқар Тоқпанов деген. Сол кезде елден аралап жүріп, талантты бар, ойы бар, өнерге жақын болады, өнерде ертең осы бір жүк көтерісуге жарайды деген балаларды іздеп жүріп тауып алатын. Ауылға барып, сельсовет арқылы мені тауып алып, сол келіңіз оқуға аламын деп. Мен ол кезде оқуыңызды оқпаймын, консерватория деген не екен, онда консерватория өнер академиясы емес. Қазір сол академияда профессор болып жүрміз ғой, білім ба жыл болды. Содан сол ауылдан таңдатты әлгісі алып келді. Алып келгенде мен СПИ-ға, Каспиге түсетін балалар сияқты, күзде келсем оқудың бәрі өтіп кетті, біз сөйтсем июльде болады. Содан жарты жыл, бағым ба, сорым ба, жарты жыл әлгі бізде онда не дейтін, вольно слушатель дейтін, енді білмеймін қазақшасы қалай екен. Соны оқыдық та жарты жылда жоғары бағыға ие болдық. Содан кеттік ары қартай. Содан кейін актер боламыз, режиссер боламыз деген ойлардың бәрі сол кезде басқа тура келе бастады. Сол кезде бұл біз еліктейтін, біз қызығатын дүниелер көп болды. Сонда халықтың көп осы өзімшілдіктен ба, қазақшылдықтан ба, театр өнеріне деген сол кезде бір ынта. Ынтасы айрықша болды дейсіз ғой. Көрерменнің келуі. Оның бар сол кезде біздің бағымызға қазақ өнерінде ұлы тұлғалардың тірі көзі
Серағаң тірі, Елағаң тірі, Құрманбек тірі, значит, бәрі солардың, Қадиша апам тірі, Чолпан апам тірі, ыдырыстар жаңа бастаған, Асанәлілер енді келген. Асанәліміз бір приказбен келіп едік осы Әуезов театрына 66 жыл. Содан берге дейін деңгейге келе жатырмыз ғой. Сол кездегі уақыт, сол кездегі өнер, өнерге деген қарым-қатынас, өнерге деген халықтың бейілінен көп нәрсе туған шығар деп ойлаймын. Содан кейін менде Жаяу Мұса деген музыкалық драмалар қойылды. Осы мынау соңғы 15 жылда осы театрда мен директор әлі көркемдік жетекші болдым. Сонда қойылған сонау Айман Шолпандардан Қара көзден Абайдан бастап енді талай дүние қойылды, оның бәрі енді. Бірі шықты, бірі шықпады, бірақ соның бәрін жасайтын әртіс деген қауым мынау Қарашаңғара Әуезов театрының есігінің маған айқара ашылғаны, сол жерде күні бүгінге дейін қызмет етіп жатқаным, жұмыс істеп жатқаным ол бір адам маңдайына берген бақыт қой деймін. Халқымыздың театрға деген сол кездегі ықыласының жоғары болуы менің ойымша сол мына көркем әдебиетке деген, кітапқа деген сол кездегі халықтың ықыласының жоғарылығынан деп ойлаймын, сол кездегі ерекшелігінен деп ойлаймын. Жалпы енді ой іздеген пенденің Абайға жүгінбейтіні, Абайға үңілмейтіні аз ғой. Ойшыл Абайдың сіздің шығармашылығыңыздағы, сіздің өміріңіздегі орны қандай? Мен бірінші бісмілла десем, екінші Абай ағам дейтін шығармын деп ойлаймын, өйткені менің бағымда, сорымда Абай ағамның атымен байланысты. Өйткені Абай туралы үш пьеса қойған адаммын. Үш үлкен театрларда, Қырғызда, Қазақ академия театрында, Семей театрында, 20 жыл Семей театрында бас режиссер болып істеген қазақпын. Абай елінде, Шәкәрім елінде, Ұлы Мұхтардың жерінде, сонау Шыңғыстауда 24 жасымда барып, сол 44 жасыма дейін сол жерде осы абайтануменен, абайды зерттеуменен, абайды меңгеруменен, абайға тәубашылық етуменен келе шыққан қазақпыз. Күні бүгінге дейін абай айтпаған дүние жоқ, абай нұсқамаған шаруа жоқ. Абайдың әттегені осы күнге дейін кейде адамды қатты бір ойға қалдырады. Семей театрында жаңа айттыңыз ғой, 20 жыл жұмыс істедіңіз, 20 жыл қызмет еттіңіз, 20 жыл көркемде жетекші болдыңыз, жетекшілік жасадыңыз. 5-6 жыл емес, бақандай 20 жыл. Бір жігіттің ғұмыры ғой енді. Ғұмыр. Бір жігіттің ғұмыры енді сол мына тау баласының сонау Сардаланың төсіндегі шағын қалада 20 жыл табандап жұмыс істеуі таңғаларлық жағдай. Осы сізді осы 20 жыл Семейде не ұстады? Меніңше жаңағы өзіңіз айтып отқан Абай әлемі, өзіңіз айтып отқан Семей әлемі, сол кездегі театр әлемі. Ол кезде Семей театры, Емаса өз театры, басқа театр демейтін едік. Қазақ театры деп атайды. Бәрі бір саптан шыққандай ізденісте, мақсаты да халқына қызмет еді. Және ұлы драматургияны, ұлы әдебиетті мейлінше алып келу болды. Біз сол кезде дүниеге жақсы-жақсы драматургтар келді, жастар келді. Сол кезде Оралхан келді, сол кезде Ралан келді, сол кезде Баққожа келді, сол кезде Нұрлан келді, сол кезде Дулат келді. Міне осылар айта берсек осындай бір леп. Мен сол театрда қазақтың жас драматургтардың фестивальдарын жасадым, ең алғаш бара сала. Солардың пьесалары қойылды. Солар лег-легімен келіп Семей театрының спектаклін көріп, сол жерде соны талдап, соның кемістігін, жетістігін, жетпей атқан сол театрдың ішінде екінші театр құрылып кетті. Бұл таланттар шоғысқан, шоғырланған театр болды. Солардың арқасында Жағалды Тақауи ағам болса, соның кезі Сафар ағам болса, берғадай келе берсек, міне осыған сондай қызығушылық көп болды да, және сол кезде сол театрдың мәнді жұмыс істеуіне барлық жағдай жасалды. Әкем театрдағы жылдар, 13 жыл басқардыңыз ғой енді, 13 жетекшілік жасадыңыз. 13-18 ай, 11 ай. Біреулер үшін бұл бір ерекше бір мүмкіндік, сондай бір ерекше бір атақ абырой болып көрінуі мүмкін. Мен үшін ол енді атақ абырой емес, ол просто бұйрық деп айтуға болады, тағдыр деп айтуға болады. Мен бұл театрға келу үшін оның алдында көрдіңіз ғой. Осы театрдан бастап, осы театрдан кетіп 20 жыл Семейде шыңдалғаннан кейін мені жұмыс істейтінімді, менің проблемаларымды, менің режиссурамның ауқымын көрген халық сол кезде мәдениет министрі Еркінбеков деген ағамыз болды.
20 жыл дейікші, 20 жылдай басқарды өнерді. Сол кісіған осы семей жидет қайт. Әйеліңді алдым, жұмысын істедің. Жай обайып боп келіп едің, енді абайып боп қайт сен, деп қалжыңдап. Ол кезде Қазақстан қалғар істеген атақ берді семейде. Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері деген атақ берді. Семейден олжалық айтқан екесіз ғой енді. Сен мынау біздің жаңа ашылатқан өнер академиясына ректор болып келді. Мынау қазіргі Жүргенов атындағы өнер академиясында семей театрынан өнер академиясына ректор болып келді. Ол ректорлықта бір 3-4 жыл жұмыс істегеннен кейін мен мәдениет министрінің бірінші орынбасары деп қойды. Ол кезде министрге жаңағы Еркінбек кетіп, басқа жігіттер келе бастады. Олардың көбі көп маман емес еді. Театр мамандары керек болды. Сондықтан мен апартта бірінші зам қып қойдық. Содан кейін осы семей театрына істеген еңбегіңді енді сен өзің театрыңды істе деген бір нұсқау болды. Жарайды дедік. Тағы келдік Тәуелсіз театрына қайтадан бәленбай жылдан кейін. Соның кейінгі міне күні бүгінгі дейінгі өмірім осы театрда. Осы театрда директор, әлі көркемдік жетекші болды. Жұмыс істедім. Онда менің бар бітірген шаруам мынау бұрынғы академиялық дәрежесі биік ұлттық театрда оның репертуарын, оның актерлық құрамын бүгінгі көрерменге мәнді қып, әр спектакль біз үшін бір үлкен уақиға типтес болды. Талай әртістер ашылды. Жастар келді театрға. Қазіргі 78 әртістің ішіндегі сол менің тұсымдағылардан қазір жоқ дегенде бір 50-ге таяуы сол біздің академияны бітіргендер, келген жастар. Енді олар бүгінде қазақтың мынау Әуезов театры тек қана Әуезов театрының актері болып қалмайды ғой. Ол қазақ театрының, қазақ телевидениесінің, қазақ радиосының, қазақ киносының артистері. Міне осының бәрін сол театрдың көркінен қыздырылып шыққандар, сол театрды алып жүргендер. Негізі Әуезов театры енді бұл бренд деп айтуға болады. Қазақтың драматургиясының, театр өнерінің, жалпы актерлік өнердің, режиссураның. Мына бізде режиссура кеш дамыған профессия ғой. Сондықтан енді Әзекеңнің сол театрда 30 жыл істеуі Мәмбетовтың бұл театрдың бағы. Мәмбеттей режиссер болмаса, Ашимовтай, Жантуриндей, Ноғайбаевтай, мысалы үшін актерлар болмаса, бұл театр басқа бір жамбасымен қисайып жатар ма еді, қалай болар еді. Қазақ драматургиясының бүгінгі жағдайына қандай баға бересіз? Енді бүгінде театрға режиссер жетпейді, режиссер жетсе сценарий тапшы деген бір әңгімелер айтылып қалып жүр. Осы енді осы сөздің қаншалықты жаны бар аға? Айтылған сөздің бәрі рас. Бүгінде режиссерға зәруміз. Сондықтан менің кезімнің өзінде сонау Прибалтикадан Байткусты, мынау Өзбекстаннан, мынау Қырғызстаннан, анау Мәскеуден режиссерларды шақыртып, күні бүгінге дейін солай істейміз біз. Мынау актер ашу үшін бір режиссердің, театрдағы бір 4-5 режиссердің маңында шапқылап жүруге болмайды. Өзіміз режиссер дайындауымыз керек деп режиссерлік курсты, режиссерлік білімді сол кезде бізге ашып, содан бері қарай міне 70 жылға таяу болып қалған шығар, 70 болмаса да 60-тан асқан. Міне сол кездегі режиссерлардан қалған мектеп бар. Олар да жай мектеп емес. Ол да қазақ өнерін 40 жыл сүйреген мектеп. Мысалы үшін Жақып Омаров дейтін режиссер болды. Қадыр Жетпісбаев дейтін үлкен режиссер болды. Мынау Виктор Пұсырманов дейтін режиссер болды. Хаджиев дейтін режиссер болды. Міне осылардың бәрі театрда да жұмыс істеді ғой. Қазақ театрының болмысына жұмыс істеді. Қазақ театрының болашағына жұмыс істеді. Қазақ театрының күллі әлемге танылуына, қазақ драматургиясын, қазақ режиссурасын, қазақ актер әлемінің басқа жұртқа танылуына жұмыс істеді ғой. Есмұхан аға, мынау бағана сөзіңіздің басында профессор Асқар Тоқпанов туралы әңгіме айтып қалдыңыз. Иә. Тоқпанов демекші, Асқар Тоқпановтың дәрістері тек қана өнер академиясында ғана емес, кезінде мынау басқа да Алматыдағы жоғарғы оқу орындарында аншлаг күні өтетін. Біз де сол кезде студент болдық, сол кісінің лекцияларын тыңдадық. Мынау енді
оқысының лекциялары, оқысының дәрістері жастардың намысын жанып, олардың бойында мынау еркіндік, азаттық рухын оятуға ерекше, оятуда ерекше бір еңбек сіңірді қазір. Халық сүйгіштік. Иә, халық сүйгіштік. Сол 90-шы жылдардың басында тәуелсіздік алған тұста халқымыздың жүрегін жарып шыққан азат ой мынау сахналық қойылымдарда қалай көрініс тапты енді 90-шы жылдары? 90-ға дейін, тәуелсіздік алғанға дейін, тәуелсіздік алғаннан кейін деп осы екі кезеңге бөліп қарауға бола ма? Болады сияқты. Бұл ғасырлар бойы осы тәуелсіздік үшін қан да төкті, тер де төкті, мазалады да, дүние әлемді қорғап та қалды, жерді де алып қалды, тілді де алып қалды, дінді де алып қалды. Ұрпағына мол мұра қалдырып кетті. Енді осы мұраны шашпай төкпей жинап алып, келесі ұрпаққа беру парызы. Бүгінгі мысалы үшін ұлы президенттің айтып отқан ойының да көбі сол рухани байлық. Бренд деген не? Біз артымызға қарасақ, артымыз толған тарих. Оның бар құнды тарих. Сол тарихты қалай үстінен аттап өтіп жатырмыз ба? Соны бағалап жатырмыз ба? Соны ашып жатырмыз ба? Соны көтергенде халқыңа не мұра қалдырып жатырсың бүгін? Деген сөз келетін болса, халықтың алып қалған мұрасы ол тарихында, ол әдебиетінде, ол ұлттық болмысында, ол батыр дана бабалардың халқына қалдырған ұлы мұрасы. Сіз көп жылдар бойы өнер академиясында дәріс беріп келесіз. Иә. Театрда да жастармен жұмыс істедіңіз, қаншама жылдар жұмыс істеп келесіз. Қазір де қол үзген жоқсыз. Жоқ. Бір сөзіңізді айтқан екенсіз. Мынау кімнің шәкірті дегенде масқарасы да мәртебесі де ең әуелі ұстазға келеді деп. Өте орын. Көңіліңізден шыққан, өзіңіз мақтан ететін шәкірттеріңіз арасында кімді айтар едіңіз? Ойбай, көп енді бірін айтпай кетсем, ұят болады, мақтанайын енді мен. Мысалы үшін үлкен буындар, уже 70-ге таяқ болған буындардан оқушыларым бар. Өйткені мен бітіргенде 22 жасымда алып келді, 23 жасымнан бастап сабақ бере бастадым. Қанабаева дейтін апамызда ассистент болдым. Асқар дейтін ағаңызда ассистент болдық, соныменен кете бардық содан сол кезде. Қазіргі мен оқушыларымның ең алдын алатын болсам, Тілектес Мейрамов дейтін Қазақстанның халық әртісі. Нұрғанат Жақыпбаев дейтін Қазақстанның халық әртісі. Досхан Жолжақсынов дейтін Қазақстанның халық әртісі. Ғазиза Әбдінәбиева дейтін Қазақстанның. Міне осылай кете берсек, бүгінгі мынау кинода жүрген Айтжанов, Берік Айтжанов дейтін. Бүгін мынау қазір барлығына түсіп жатыр, кеше ғана түсіп кинодан келді. Балуан Шолақты последний ойнаған менің оқушым Еркебұлан Дайыров. Міне осыларды айтсақ, ал енді қыздарымды айтсам, бірден кейін бірі кетеді, түсінгенін бізді айтпадыңыз деп өкпелейді. Шынында менің оқушыларымның қазір бәрі кино әлемінде, театр әлемінде ең алдыңғы позицияда жүрген балалар. Солар үшін қуанамын, менің еңбегімнің ақталған шығар. Өздерінің таланты ғой бәрі. Мен солардың көзін аша білдім. Мынау Еркебұлан Дайыров 3 жыл түспей, 4 жыл кеп жылап тұр. Аға, мен осындай 3 рет келдім, алмады мына кісі деп бір апасын көрсетті. Сонымен жүрші көрейік класқа. Класта 15 минутта мен бұны таңдым. Осыдан ғаламат әрті шығатынына басым кесіп берейін дейдім. Сол міне қазір уже атақ даңқы бар. Жасы әлі 29-да, 28-де. Құдайға шүкір, міне осындайлар. Қазір бұл тек қана қазақ киносы емес, қазір бұл қазақтың кино өлеуін әлемге танытатындай дәреже келіп қалды. Алдында ағалары тұрған Насан Әліден бастап. Қазір солармен сахнада партнер. Бүгін сахнада басты тұлғалардың бәрін ойнап жатқан солар. Мен аузыма түскендерім ғой. Енді бір сөзбен айтқан кезде бәйгеге түскен түсері жүйрікті құлынан танитын кәдімгі баяғының кәдімгі бір ацистер ұқсаған бір өзіңіздің мына тәжірибеңіз арқылы келген дүние ғой енді. Ал енді аға Есмұхан аға, мынау бүгінгі жастардың бойындағы сізге ұнайтын және ұнамайтын қасиеттер, жаңа шет жағасын айтып кеттіңіз ғой. Білімділік шығар. Екінші халқын сүю шығар. Сонымен бұлар оқу керек сияқты. Қазір енді жарайды, бәрін анау несінен оқиды, телефонынан. Бірақ анау менің дачамда шіріп жатқан бір 6000-ға таяу кітапты мен не істеймін, кімге беріп кетем, кім оқиды? Өз балаларым да жаңағы телефонмен оқиды. Міне осы оқу мәселесін
анау кітапты оқу бір бөлекті, автордың өзінің описаниесін менен. Мына қысқа сюжетін оқу бір бөлек. Әлгі орысша «Галопом по Европе» болып шығады. Сондай бір білімді арқалық болса, енді Абайды оқып, Абайды сіңірмеген, Абайды білмеген. Осы алдыңғыны ғана мынау бір жаңа микрорайонға барып, балконға шығып қарап тұрсам, қаптаған өзіміздің балалар, қара балалар кішкентай. 10-да, 9-да, 8-де, енді осылар ертең өседі ғой. Осы бір қауым ғой, халық қой, қазақтың болашағы осылар ғой. Осылардың осылай еркін өсуіне, білімді болып өсуіне, таза талантты болып өсуіне жол ашып отырмыз ғой. Енді сол жолменен тура жүріс керек қой. Көкеме тамақ аш жүрген бір адам жоқ. Киімі жоқ бір адам жоқ. Осының бәрін тәуба деп сіңіріп, пайдаға асыратын, қасындағысына жәрдем ететін. Қазір бізде мынау бізде ауылда әлгі скорый помощьтың керегі жоқ, бірінде бір скорый помощь дейтін бір сөздер. Сол сияқты қазір сондай көңіл бөлу, көршіге көрші көңілін бөлу. Соған бәйек. 14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты көрермен. Эфирде Имен жарқын бағдарламасы. Бағдарламамыздың бүгінгі мәртебелі қонағы Қазақстан Республикасының халық әртісі, белгілі режиссер, өнертану ғылымының докторы, профессор Есмұхан Обаев ағамыз. Арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Сіз 21 жасыңызда талантты жазушы Тахауи Ахтановтың «Боран» деген пьесасын қойыпсыз. Не? Осындай бір салмақты дүниені сахналауды сол кезде жап жас жігітке қалай сеніп тапсырған? Ол кезде мынау режиссурадағы мамандықтың жаңа дайындалғаны, бірінші біз қазақ топырағында қазақ режиссерларын дайындайтын бірінші выпуск дейміз, орысша бірінші мамандар болдық. 25 бала түсіп, соның бір 5-еуі, 7-еуі бітірдік. Сол кезде бізді талап-талап алып кетті. Сонда біздің дипломдық жұмысымызды көрген Әзірбайжан Әдейұлы Мәмбетов бастаған Әуезов театрының ұлы актерлары, режиссерлары келіп, сол біздің дипломдық жұмысымызды көрді. Мадиевский Абрам Львович дейтін ағамыздан сабақ алдық. 5 жыл Тоқпанов бар ішінде актер шеберлігінен берген. Сол кезде бізді театрдан көрем, театрдан байқап көрейік, театрда осыларға жол берейік, театрда сынап көрейік деген позиция болды. Мәдениет министрі ол кезде кадр мәселесіне қатты қарайтын болатын. Сонымен біздің қарғадайымызға қарады, жасымызға қарамады, алдыда кетті, өз театрына апарды. Ақтанов деген ұлы жазушыны бір рет көрдім. Шашы былай, сұлу, әдемі, қырықтардың жаңа белесінен өткен, осыма қоятын деді. Сонымен көрмеймін байғы, иә деген сен. Оқыдың ба? Оқыдым аға. Не қоясың? Мен айттым, мынау Айтматовтың «Ана жері нас болмаса», мына пьеса содан да биік драматургиялық жайтта болар. Ой, сен өзің таниды екенсің ғой, онда қояйық, міне осы әңгіме. Ол кезде ел дұрыс па, халық дұрыс па, үміт көп па, жоқ бір қайырымдылық мол ма, сол кездерде сол кісілер жап жас адам сияқты болып көрінетін, қарапайым. Соғысты бітірген, званиесі бар, жазушы тастай үлкен. Сол боранды қолыма берді, содан менің бағым ба, сорым ба, осы сол боранды ұстаған қалпында бүгін 50 жылдан асты режиссер деген мамандықты алып. Енді осы салаға деген қызығушылығыңыздың оянуына не себеп болды, кім түрткі болды аға? Енді біреулер айтып отырды, бағана бір телевизордан қарасын. Жас кезімнен ойбырмай осын армандаған түгім де жоқ. Адасып жүріп осы профессияға келген болуымыз керек. Қазақтың ұлы режиссер Тоқпанов дейтін кісі болған. Асқар Тоқпанов деген. Сол кезде елден аралап жүріп, талантты бар, ойы бар, өнерге жақын болады, өнерде ертең осы бір жүк көтерісуге жарайды ау деген балаларды іздеп жүріп тауып алатын. Ауылға барып, сельсовет арқылы мені тауып алып, сол келіңіз оқуға аламын деп. Мен ол кезде оқуыңызды оқпаймын, консерватория деген не екен, онда консерватория, өнер академиясы емес.
Қазір сол академияда профессор болып жүрміз ғой, бәлен бажыл болды. Содан сол ауылдан таңдатты әлік салып келді. Алып келгенде мен СПИ-ға, Каспи-ге түсетін балалар сияқты, күзде келсем оқудың бәрі өтіп кетті, біз сөйтсем июльде болдық. Содан жарты жыл, бағым ба, сорым ба, жарты жыл әлгі бізде онда не дейтін, вольно слушатель дейтін, мен білмеймін, қазақшасы қалай екен. Соны оқыдық та, жарты жылда жоғары бағыға ие болдық, содан кеттік арғартай. Содан кейін актер боламыз, режиссер боламыз деген ойлардың бәрі сол кезде басқа тура келе бастады. Сол кезде бұл біз еліктейтін, біз қызығатын дүниелер көп болды. Сонда халықтың көп осы өзімшілдіктен ба, қазақшылдықтан ба, театр өнеріне деген сол кезде бір ынта. Ынтасы айрықша болды дейсіз ғой. Көрерменнің келуі. Оның бар сол кезде біздің бағымызға қазақ өнерінде ұлы тұлғалардың тірі көзі, Серіған тірі, Елеған тірі, Құрманбек тірі, бәрі солардың, Қадиша апам тірі, Чолпан апам тірі, ыдырыстар жаңа бастаған, Асанәлілер енді келген. Асанәліміз бір приказбен келіп едік осы Әуезов театрына 66 жыл. Содан бері дейін деңгейге келе жатырмыз ғой. Сол кездегі уақыт, сол кездегі өнер, өнерге деген қарым-қатынас, өнерге деген халықтың пейілінен көп нәрсе туған шығар деп ойлаймын. Содан кейін менде Жаяу Мұса деген музыкалық драмалар қойылды. Осы мынау соңғы 15 жылда осы театрда мен директор әлі көркемдік жетекші болдым. Сонда қойылған сонау Айман Шолпандардан, Қара Көзден, Абайдан бастап енді талай дүние қойылды.